Ал маска вирустан қорғамайды деген жалған. Мамандардың сөзінше бетпердемен тұрған екі адам арасындағы вирустың жоғы қауіпі төмен. Алматылықтар қаншалықты бетперде тағып жүр. Және сақтық шаралары жайында ақпараттандыру жұмыстары қалай жүріп жатыр. Толығырақ әріптесім Арна Түсен тарқатсын. Көзге бірден түсетін мынадай қызыл плакаттарда Алматының барлық жерінен кездесуге болады. Қазіргі уақытта індеттен сақтанудың жолдары туралы осындай ақпараттық жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Мәселен, бір ғана Алатау ауданында 3 күннен бері 350 жер келінді. Подземкі, надземкі дейміз, оларға да бәрін елдік, және тұрғын үй кешендерінің есік алды, кіреберісіне іліп жатырмыз. Жаңағы бүгінгі таңда істеп отқан базарлар бар, басқармамен келісімде ашылған. Барлық жерде жаңағы осында бағдарламаларда ақпаратты бүгінгі таңда көлемді қып іліп жатыр. Оны Алатау ауданының әкімшілігі қадағалауына алып отыр. Одан өзге мұндай ақпараттандыру жұмыстары қоғамдық көліктер мен Алматы көшелеріндегі жарнамалық билбордтарға да орнатылған. Ал соңғы кездері шаһарда бетперде кимей жүрген елдің саны азайған. Бұған дейін көпшілік немқұрайлы қараса, қазір сақтық шараларын қатаң ұстанып жүрміз дейді. Масканы мен апрельде больницада қызыммен жатқаннан кейін күн сайын тағам. И барлық қазақстандықтарға айтқаным, масканы бүкіл жерде тағуын сұраймын. Мен постоянно тағып жүрмін, тек үйде шешемін. Енді коронавирусты көріп қойсың. Біз Қазақстанға енді келдік-ау деймін. Масқара түрі жаман адамдарды көріп. Когда мы заходим в помещение, где есть люди, то там уже без проблем нужно надевать маски. Мұндай баннерлер қалада халық көп жүретін жерлердің барлығына ілініп жатыр, яғни тұрғын үй кешендері мен базарлар және мынандай өткелдерге де ілінуде. Мұндағы мақсат қазіргі індеттен сақтану жолдары, яғни маска тағып, арақашықтық сақтау туралы халықты мейлінше кеңінен ақпараттандыру. Біздің де айтарымыз, өзіңіз бен жақындарыңыздың денсаулығы үшін міндетті түрде бетперде киіп, арақашықтық сақтауды сұраймыз. Арна Дүйсен, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы.